Қарты бар ел, қазыналы ел. Осындай атаумен Еркінқала әкімдігімен мәдениет үйі бірлесіп ауыл ардагерлерінің басын қосты. Кездесуге барып қайтқан тілшіміз тарқатып айтсын. Еркінқала ауылдық округінде 13 мыңдай тұрғын бар. Олардың 900-ге жуығы егде тартқандар. Жыл сайын үлкендердің басын қосып, батасын алуды дәстүрге айналдырған олар пандемияның зардабынан біраз қартты жоғалтқандарын айтады. Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Екіншіден Атырау қаласына 381 жыл толып отыр. Сонымен бірге ең басты мәселе мына Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінен 30 жыл толуына орай орайластырып мына Еркінқала ауылдық округінде өзіміздің ардагерлерімізді марапаттау, құрметтеу шай ұйымдастырып жатырмыз. Оған енді округтегі мекемелер атсалысып жатыр. Осы жерде айтайын дегенім бір құрмет көрсететін қарияларымыз баршылық, белсенді тұрғындарымыз бар. Соларға бір өзіміздің атымыздан, мына әкімшіліктің атынан және мекемелердің атынан бір құрмет көрсету. Жиналғандардың ішіндегі ең үлкені Балзиба әже, 103-ке толған кейуана 2019 жылы Миялы селосынан қоныс аударған. 12 құрсақ көтеріп, ұрпағының қызығына бөленген ардақты әже ұйымдастырушыларға дән разы. Құрметті шақырғанға мың рахмет. Деді, аман болсын, денсаулық болсын. Біз енді екбастан бұрсай жасасып көріп кәткендар ғой. Сол сендер шақырғанға мәз болатыңыз, бірақ жақсы аман болыңыздар. Кеш барысында белсенді ардагерлер өзара әңгіме құрып, ән шырқап көңілді отырды. Іргесі 1992 жылы қаланған Шынарай әжелер ансамблі де өнерін ортаға салды. Әкіммен бірлесіп жақсы жұмыстар жүргізіп жатыр. Ақсақалдар алаңын құрдық. Ақсақалдарды, ардагерлерді жинап, осы Еркінқала ауылында жақсы жұмыстар жүргізіп жатыр. Соның ішінде мына осы өсіп жатқан жастарды тәрбиелеу, сол мына қазақтың салт-дәстүрін енгізу, сондай үлкен-үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Сыйласаңдар кәріңді, жарылқаймын бәріңді. Басқосуда ауыл үлкендеріне бағалы сыйлықтар табысталып, мерейтой иелері марапатталды. Торғын Жортабай, Әлихан Хайдар, жаңалықтар қызметі.